Алматыда жылу құбыры жарылды. Сейфуллин мен Райымбек көшелері қиылысындағы жер астынан атқылаған ыстық су 1,5 шақырым жерді алып кетті. 4 адам зардап шекті, қатты күйік шалған біреуі қазір хал үстінде. Мынау күндізгі сағат 13:00 шамасындағы Сейфуллин мен Райымбек көшесі қиылысында көрініс. 40 жастағы ер адам жолдың арғы бетінен қызын өткізе алмай әбігерге түсуде. Ел жұрт болып жүріп, әрең дегенде ыстық судан құтқарды. Өте алмай қырғын болып отырмыз, барды. Су ыстық күйіп қалады. Сүйтіп отырмыз енді. Қанша уақыт тұрдыңыз? Жарты сағаттай тұрдық, ешкім жоқ, ешқандай шара қолданбай отырмыз. Түк көрінбейтін будан көлік жүргізушілеріне қиындық туды. Сабақтан шыққан балалар автобустарын көрмей абдырды. Тұрғындарды шаршатқан апаттың себебі сол баяғы ескі құбырлардың жыры. Шіріген құбыр ақыры жарылып тынды. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 2 ай бұрын дәл осы тұстан атқылаған ыстық судан 9 адам күйген. Диаметр 8 мм көлемінде жарылған құбырдың әбден тозығы жеткен. Соның салдарынан жаяу жүргіншілердің жолын көп мөлшерде ыстық су басты. Қазір көп қабатты 63 тұрғын үй, 2 мектеп пен 2 балабақша және 2 аурухана жылусыз қалды. Мамандар айтқандай, қазір мұнда құбырды жамау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қалай бүтінделеді, солай жылу да беріледі. Оған дейін тұрғындар электр қуатының күшімен күнелтуге мәжбүр. Төтенше оқиғаны қалалық әкімшілік қазір тікелей бақылауға алды. Айгүл Ермахан, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.